Армысыздар құрметті спорт сүйер көрермен, студияда мен Мерек Алиасқар және біздің бүгінгі қонақжай студиямызға ерекше қонақ келіп жайғасты. Грек тасын көтеруден халықаралық дәрежедегі спорт шебері, төрт дүркін Қазақстан чемпионы, Азия чемпионы және әлем чемпионатының үш дүркін күміс және бір қола жүлдегері. Зұпар Ақмарал, Зұпар, студиямызға келгеніңе алғыс білдіреміз. Және сұхбатымызды осы сұрақтан бастасақ, неліктен осы спорт түрін таңдадыңыз? Шақырғандарыңызға көп рахмет. Осы уақытқа дейінгі сұхбаттарда айтып өткенде, менің кішкентай кезімнен жаңағы әкем спортқа деген қолдаушым болды. Кішкентай кезімнен қызықтым, содан кейін 12 жасымнан бастап осы спортпен айналысып бастадым. Спорт түріне іріктеу қалай өтеді жалпы? Іріктеу мысалға бізде Қазақстан чемпионаты болады. Қазақстан чемпионатынан бірінші орын алғандар әлем чемпионатына, Азия чемпионатына, солай жаңағы Қазақстанның ішінен шетелге балаларды іріктеп алады. Ал енді қыздарға, яғни қандай да бір қиындықтар болды ма спорт түрінде? Енді бастапқыда қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Бастапқыда ол ешқандай спортта жаңағы қыз ол деп менің ойымша бөлінбейді, себебі адам қызықса болғаны. Басты қиындық елдің сөзі. Мысалға, не үшін айнала алсасың, қызың спорт емес қой. Жаңа кейде ата-ананың сөзі болады, туыстарының сөзі болады, сондықтан ешкімнің сөзіне иман бермесе, қыз балаға ешқандай спортта ешқандай қиындық болмайды. Және олардың ойын түбегейлі өзгерттіңіз? Иә, yeah, қазір түбегейлі өзгерттім. Басты жанкүйеріңіз кім? Басты қолдаушым тренерім Серік Нұрғалиұлы және де отбасым. Және осы бапкеріңіз жайлы айта кетсеңіз, қанша болды бірге жаттықтырып жүрген? 2017 жылдан бастап, не Алла қаласа, Серік ағаммен 5-ші жыл кетіп барады. Ол кісі жаңағы өте керемет бір жаттықтырушы деп айтамын. Келген кездегі нәтижемнен жаңағы осы күнге нәтижеге жеткізген керемет өзінің білікті ісінің маманы. Және ең әуелдегі алғашқы рекордтарыңызды еске түсірсек? Алғашқы рекорд менде осы халықаралық дәрежедегі спорт шеберін орындадым ғой, сол кезде 24 келі гыртасын 136 рет көтеру болды. Одан кейін 10 минуттың ішінде, иә. Бұл бізде жаңағы норматив, 136 рет көтеру болса, ол жаңағы соған норматив болып есептеледі. Одан кейінгі жаңағы 68 килограммнан жоғары салмақ дәрежесінде 172 рет Қазақстанның рекордын орнаттым, 172 рет. Содан соң 2021 жылы март айында 201 рет 68 килограммдық салмақ дәрежесінде рекорд орнады. Иә, және осы бір рекорд шынымен де көптің көкейінде қалды. Өткен жылы Петропавл қаласында болды, иә? Петропавл қаласында. Және 10 минуттың ішінде 201 рет көтердіңіз. Оның алдындағы рекордқа келетін болсақ, оның алдында 2019 жылы Татьяна Потемкина, иә? 172 болды ол жерде. Ал 201 рет көтергенде, жалпы осы көтеру барысында қандай сезімде болдыңыз? Ішіңіздегі мына сезіммен бөліссеңіз. Негізі ол жарысқа дайындық қалай болды? Дайындық өте керемет болды. Дайындық өте тиянақты, керемет бір дайындық болды. Бірақ біз дәл осындай рекорд, дәл осындай цифр аламыз деп ойламадық баратын кезде. Жаңа жарыстың алдындағы настрой болады, көңіл күй болады, дайындық барысы болады. Соның барлығының жақсы болғанының әсерінен деп ойлаймын. Басталғаннан кейін жаңағы 8-9 минуттан бастап уже түсіне бастайсың, ары қарай тоқтамайсың. Жақсы нәтижеге келе жатқаныңды түсіне бастағаннан кейін, адамдардың қолдауынан кейін, істеп жатқанда қолдау көрсетеді ғой, айғайлайды ғой адамдар. Сол кезде адамның ішінен бір мотивация туады, сол мотивация мені сол рекордқа апарды деп ойлаймын. Ал алдындағы, яғни рекордшы, онымен бірге қарым-қатынасыңыз қалай? Өте керемет. Ол кісі қазір спорттан кеткеніне 3 жылдай уақыт болды. Оғанға дейін біздің жаңағы аңыз адам деп айтады ғой, бәріміздің көзімізге сондай аңыз адам болып көрінетін ол кісі. Легенда дейсіз ғой, былайша айтқанда. Легенда, иә. Ол кісі кеткеніне біраз болды, ара қатынасымыз керемет. Сол кезде де керемет араласқанбыз, 2017-ге дейін. Қазірде де жақсы қарым қатынастамыз. Және бұл спорт түрінде негізгі ең басты күрес өз өзіңмен, иә, яғни өз өзіңе дәлелдеу. Өткен жол мәселен 200 болса, бұл жолы одан асып керек дегенде рекорд жаңарту керек. Осы тұрғыда жалпы психологиялық тұрғыда ауырлық соқпай ма сізге?
Біздің спорт негізі басты бізде ұстап тұрған тірек, ол психологиялық тұрғыдан өзіңді қалай ұстайсың, сен солай жаңаға соңына дейін барасың. Мысалға болады, кейде күшінде жетісіп тұрады, сен біліп тұрасың, что физически сен результат орындай аласың, ойлаған істей аласың. Сен әдемі келе жатырсың, мысалға физически бәрі жағынан күшті келесің, и бір момент алдыңда жаңағы басында психологиялық тұрғыдан әлсіздік пайда болса, сол жерде бітті уже. Қолың да кетеді, күшің де кетеді, ары қарай істей алу мүмкіншілігі былайша айтқанда жоғалады. Психологиялық тұрғыдан қалай әлсірейді адам, солай болды уже, сен тоқтадың. Ал не жігерлендіреді сізді, неден, кімнен мотивация аласыз сондай кезде? Сондай кезде мен өзім тренерімнен ғана мотивация аламын. Себебі ол кісі қазір қаншама, мысалға жасқа келді, ол кісінің жасындағы адамдар қарап тұрсаңыз, денсаулығына мысалға кінәрат болады, көбісі жаңа үйде жатады, болды уже мен осындай жасқа келдім деп. Жасадым деп. Ал мен тренер болса, ол кісі ешқашан жаңа өзінің жасына қарамай, ештеңеге қарамай, үнемі алға талпынатын адам. Жарыста жаңағы істеп тұрып, кейбір кезде тыстағым келгенде, тренировкада істеп тұрып, тыстағым келгенде өзімнің ағайыма қараймын, сол кісіден мотивация аламын, сол кісінің маған сенім білдірген сенімінен мотивация аламын, сенімін ақтау ретінде, сол кісінің бір үмітін ақтау ретінде до конца өзімді жетелуге тырысамын. Мотивациям сол. Түсінікті. Және әлем бойынша сіздің үш бәсекелесіңіз бар екен, және үшеуі де Ресейден, иә? Үшеуі де Ресейден. Олармен кездесіп көрдіңіз бе? Жалпы олардың жетістігін бас бозу мақсаты тұр ғой қазір бас? Олармен кездесіп көрген емес, мен олармен бірге, олармен соперницаларым, олармен бір комоста тұрғам, олармен... Енді ұтатын мүмкіндік менде болды, және де олардың жаңа бір-екеуінің рекордына мен асқам, мен асалмаған, сонда получается Мартынова Ирина деген қыз қалды. Әлем чемпионатында мысалға ол нәтижемен қайталап рекорд орындай алмадым, орындай алған жағдайда мен оларды асатын едім. Себебі ол кісілердің жаңағы 2-3 қыз едіңіз ғой, екеуінің рекорды 197-ден аспайды мысалға, біреуінікі 200-ден аспайды. Жаңа Мартынова Ирина деген қыз болмаса, қалған екеуін ұту мүмкіншілігі өте жоғары. Әлемдегі рекорд 208, е? 208. Сіздікі 201. 201. Небәрі жетеу ғана қалды, е? Бұйырса, все қалды. Және ол уақыт таяған сайын өзі қиындайтын шығар? Жарысқа ма? Иә, уақыт таяған сайын, және сол 10 минутқа жақындаған сәтте жетіп алу керек, ол кезде де бір оңайға соқпайды ғой. Енді мысалға бастадық, басталады ғой, 3-2-1 старт деп бастаған кезде уже күшің тасып тұрады, кейбіреулерде жаңаға мандраж деді ғой, қорқып тұрады кейбіреуі. Бір 3-4 минутқа дейін кәдімгідей күрес болады, потому что екі организмді свежі болып тұр, екеуі де бір-бірін ұтқысы келіп тұр, уже 3-4 минуттан кейін кімнің техникасы дұрыс емес, кімнің дыханиясы жетпейді, кімде тағы бірдеңе жетпейді, солар уже ақырындап-ақырындап шаршай бастайды. Содан кейін зета бір 5-6 минуттан кейін шаршаған шаршайды, асқаны асады, содан кейін арғарай жаңағы мақты озады. 8-ші минут, 9-ші минуттан кейін бір жарым минут қалған кезде одан да тіпті керемет сайыс болады, екеуінің арасында бәйге сияқты болады. Екі мемлекетті екі адам қолдайды, сол үшін жаңаға последний 30 секунд, последний 1 минут өте қызық. Жалпы қалай жаттығасыздар, қандай әдіс тәсілдер, не жейсіздер дегендей? Төзімді болу үшін, мықты болу үшін. Бізде жаңағы айтып тұрмын ғой, бізде ең мықты тірек психология болса, бізде жаңағы шыдамдылық және психология алда тұрады. Бізде жалпы тренировкаларымыз шыдамдылыққа көбінесе тәрбиелейді, бізде және де күшке. Біз жаңағы жүгіреміз, приседание, мысалға обычный базовый жаттығулардың бәрін істейміз, оның сыртында жаңағы өзіміздің гермен основной тренировкалар, одан кейін мақ, перчаткемен деген сияқты түрлі қосымша жаттығулар бар. Ал енді осы ел ішіндегі өткен жасөспірімдер арасындағы жарыстар сіз үшін қалай болды? Ел ішінде алғаш рет, қателеспесем, 2015 жылы бірінші рет алдым жасөспірімдер арасында бірінші орынды. Содан кейін шүкір беріп көрмеген бірінші орындыдан кейін. Былай айтқанда жасөспірімдер арасында рекорд үшін баруға тырысам, және де өзімнің рекордымды бұзуға тырысам. Асып түсуге, яғни? Асып түсуге, иә, өз рекордымды бұзуға тырысам. Және осы Азия чемпионаты жайлы айта кетсек, ондағы қарсыластарыңыз?
Ондағы негізгі қарсыластарым, енді ол жерде Азия чемпионаты, ол жерде уже Россия болмайды. Біздің жаңағы Қазақстанның ең главный қарсыласы ол Россия. Азия чемпионатында Россия болмағандықтан аса қиынға соққан жоқ. Бір өзбек қыз ғана болды. 4 минутқа дейін екеуміз арпалыстық деп айтайын. 4 минуттан кейін ол қыз қойды, ары қарай маған оңай соқты. Ол қыз 4 минут істеді сонда. Ал енді әлем чемпионаты? Билығын айтасыз ба? 3 мәрте күміс. Я үш мәрте күміс, алғашқысы 2017 жылы, жаңа Серік ағайға енді тренировок істеп бастап жүрген кезде болды. Оңтүстік Кореяда. Ол жерде енді алғашқы әлем чемпионаты бәрібір қорқасың. Қобалжу болады, я білмейсің не болып жатқанын, айналаңда кімдер жүр, уже паника боласың. Біріншісі енді жақсы өтті, алға шүкір, екінші орын болды. Екіншісі, үшіншісі, үш жарыс менде екінші орынмен аяқталды. Осы соңғы әлем чемпионатында енді басында кішкене травма болды. Сондықтан осындай үшінші орын болып қалды. Ал жарақаттар, қандай жарақаттар? Ол сол жарақаттардың салдарынан осы спортты тастай берген кездер болды ма? Жарақат дейтінде бір керемет бір ондай ауыр жарақат алып көрмеген. Бізде енді басты жарақат алақандар болады, мысалы мозольдар болады, мозольдар ойылады деген сияқты. Мынандай жерлерде жаңағы жаралар болуы мүмкін, сондай ісуі болуы мүмкін. Одан басқа аса бір қатты жарақат жоқ. Енді бір резкі движениеден, бір денеден бұл қалуы мүмкін. Иықты ауыртып алу, бұлшықетті созып алу деген сияқты. Ондай бір аса қатты жарақат болып, прям спортты тастаймын деген болған жоқ. Ал енді жасөспірімдер және ересектер арасындағы жарыстарда қандай өзгешеліктер, айырмашылықтар байқадыңыз? Енді жасөспірімдер арасында бізде мынандай болады. 24 келіні қалауыңмен көтересің, болмаса 16 келіні көтересің. Мен қатысқалы бері 24 келіні көтеріп келе жатырмын 2017-тен бері. Ал ересектер арасында тек қана 24 келіні көтересің, айырмашылық сонда ғана. Енді мысалға біздің бастап жүрген кезімізде жасөспірім арасында көп қарсылас болған жоқ, қарсыластың барлығы ересектер арасында болды. Жаңа Потемкина, Татьяна деген болды. Мен бастаған кезде тағы да Петропавловстың басқа да қыздары болды. Результатта, айырмашылық тек қана результатта. Негізгі мамандығыңыз аудармашы. Аудармашы, иә. Қалай уақыт табасыз спортқа да? Енді бір оқуым бір слишком бір не деп айтпаймын, уақыт болмайды деп айтпаймын. Түске дейін жаңа оқуда болсам, түстен кейін жаттығуда боламын. Көп спортшылар, мәселен, мамандықтары дене шынықтыру пәні мұғалімі дегендей, көбінесе сол факультетке барады. Сіздікі аудармашы. Өзіңіз қалап бардыңыз ба? Өзім қалап барғанда мен енді кішкентай кезімнен спортқа кеткен соң енді жарыс деп кеттік қой постоянно. Сондықтан бір аса бір мамандыққа деген қызығушылық, осындай бір адам боламау деген бір қызығушылық болған жоқ. Сондықтан 11 сыныпта білмеймін, ағайым айтты, физкультураны таңдашы, соған түсші деп. Сол кезде тыңдап түсе салу керек пе деп те ойлаймын. Қазір өкінбеймін, аудармашысында мамандығында оқимын. Бірақ қала қаласа, келесі жылыма түсу ойда бар. Екінші жоғары оқу. Және бұл мамандықтың да сізге берері көп қой, мәселен, шетелге барғанда ағылшын тілін қай деңгейде білесіз? Ағылшын тілін енді шетелге барғанда, былай общение дейді ғой, тіл табыса аламын, аудара аламын. Сөздер аударып, оларға жеткізіп бере аламын. Өзіме керектісін білемін. Түсінікті. Ал қанша елді араладыңыз осы спортпен? 10 шақты болды ау. Санамадым, бірақ оныңға жету керек үш. Енді қай елге барсам деген ойыңыз бар? Басты арманым Америка және де Япония. Неліктен? Енді Америка білмеймін, әрбір қазақстандық, әрбір адам арман шығар, өзіңізде барыңыз келетін шығар Америкаға. Енді Япония мен үшін қызық, басқа әлем сияқты көрінеді, қатты дамып кеткен сияқты болып, сондықтан осы екі елге барып көргім келеді. Осы спорт түрі болмаса, өзіңізді қайда көресіз? Осы спорт түрі болмаса, өзімді қазіргі таңда мен кондитер болып та қосымша жұмыс атқарамын. Кондитер саласында ма, бизнес саласында, сондай әртүрлі жерде жүргенді ұнатамын, сондықтан бизнес саласында жүретін едім. Тортқа кірдің суретін салып? Иә, болған ондай. Түсінікті. Және отбасыңызға келетін болсақ, олардың қазір пікірі өзгерді деп отырсыз. Өзіңіз қашан отбасы құрам жалпы? Екінші жартыңызда осы спорттан болу керек пе негізі? Болу керек.
сізді түсіну үшін иә мені түсіну үшін иә енді өзім білмеймін алланың қалаған уақытында деп ойлаймын басқаша айта алмаймын сондай ақ білуімше сіздің сіңліңіз де осы спорт түрімен айналысады екен айналысады иә ол енді сіздің айтуыңыз бойынша жазылды ма әлде өзінің де ниеті бар ма еді ол енді біз енді қазақстанның ішінде көп аралаймыз шетелге де көп шығамыз соған қызықты соған қызығып келді деп ойлаймын будапештте қазан айында болды әлем чемпионаты иә қазан айында болды ал әлем чемпионатында жалпы бүкіл әлемді жалмаған осы коронавирустан кейін пандемиядан кейін әлем чемпионаты қалай өтті қандай өзгерістер болды қаншалықты қиынға соқты енді коронавирустың алдында бізде сербияда болдық қой ол кезде адам енді көбірек сияқты болды но все таки енді көңілді болады ғой сондай болды енді осы будапешт қаласына барғанда біз көрдік сағынып шыққан шығарсыз әрине сағынып шығасың шетелге барлығына уже аэропорттан бастап уже бір керемет сезім бола бастады барған кезде осы жолы біраз адам азырақ сияқты көрінді қатты аз емес енді келмегендер болған сияқты және де бір екі мемлекеттер болды маскасын вообще шешпеді даже істеп жатқан кезде де нені гир көтеріп жатқан кезде де шешпегендер болды соған қарап ойладың енді адамдар қорқып қалған адамдар болды иностранецтердің көбісі жаңағы маскасын шешпей бізге бәрібір жүре берсек те біраз адамға жаңағы қиынға соққан сияқты көрінді өз ойым және бұл спорт яғни пайдасы да бар иммунитетіңіз де едәуір жақсарып қалған шығар иммунитетке тікелей пайдасы бар осы коронавирустық инфекцияны біз алатын болсақ қазіргі таңда өкпеге тікелей байланысты ғой бізде аэробика бізде жоғары аэробный жаттығулар бізде почти күнделікті болады сондықтан жаңағы өкпе бізде полностью жаттыққан өкпеге жаңағы тимейді өкпеге тиген жағдайда да ол жеңіл шығып кетеді аэробикамен айналысқан адамдарда қай жасқа дейін айналысамын деп ойлайсыз жалпы қандай межені бағындырғыңыз келеді әлем чемпионаты иә бірінші кезекте бірінші кезекте әлем чемпионаты оны жаңағы аз дегенде үш рет ұтқан жағдайда уже қазақстан республикасының еңбек сіңірген спортшысы заслуженный мастер спорта деп айтады ғой соны алсам деген ойым бар бұйырса әлі тастайтын ойым жоқ ал мансабыңыз аяқтағаннан кейін бапкер болғыңыз келе ме ойымда бар жалпы спорттан өмір бойы кетпеймін деген сенімдемін сондықтан ары қарай бапкер болмаса жаңағы тағы да бір спорттың саласы ма екен сондай бір жағымен жалғасып кетеді бұйырса түсінікті ең бір ауыр қарсыласыңыз қазіргі таңда сол 208 көтерген иә сол ғой енді бір аса бір ауыр қарсылас деп айта алмаймын ешқайсысын барлығы мақсат мен үшін ол сіздер үшін бір адам болса олар менің көзіме бір мақсат болып көрінеді алу керек қамал сияқты болып сол бір қыз әдебиетке жақын сияқтысыз әдебиетке иә мектепте қалай оқыдыңыз мектепте керемет оқыдым әдебиет енді математика бір есеп жағы нашар болса да сол әдебиет жағы басым болатын өлең оқу сияқты сол жағы жақсы болатын түсінікті ал енді өзіңіз сияқты осы спорт түріне қызығып алайда қорқып ел жұрт не дейді деп жүрген мәселен қаракөз қыздарымыз бар оларға не айтасыз қандай да бір кеңестеріңіз мысалға менің кішкентай кезімнен сыныптас қыздарым болды олардың барлығының қызығушылығы жаңағы ой сен осындай жерге барасың ғой даже қазақстанның ішіне шықпаған біраз адам бар ғой қалай күшті біз де айналысқымыз келеді бірақ денсаулығымызға әсері бола ма деп қорқамыз дейді не болмаса ата анасының сөзінен қорқады менің подругам болды бір семей қаласында келді мамасы шығарып алды қайтадан сондықтан айтқым келгені әрбір қызда арман болады мысалға барғысы келмейді емес мен сияқты барғысы келетін қыздар да көп қой ештеңеден қорықпаңыздар деп айтқым келеді себебі денсаулыққа ешқандай зияны болмайды егер де өзіңіздің денсаулығыңызда мәселе болмаса арман жолында ешкімді тыңдамау керек өмір бізге бір ақ рет берілгендіктен өзіңіздің ойыңызбен өзіңіздің қалауыңызбен өмір сүріп деген мақсаттарыңызға жетіңіздер ешкім алдыларыңызға тұрмасын ешкім тыңдамаңыздар бастысы ата аналарыңызды сендіріп өздеріңіздің жетістіктеріңізге жетіп дәлелдеңіздер деп айтқым келеді түсінікті рахмет және мемлекет тарапынан қалалық әкімдік спорт басқармалары тарапынан қолдау көрсетіле ме қолдау әрине көрсетіледі ай сайынғы жалақы ретінде көрсетіледі одан кейін
жарыстарға барып алғанда күтіп алады, сборларға жіберіп тұрады. Жеткілікті көлемде? Жеткілікті көлемде, иә. Жалобы жоқ ол жағынан, алғысымды айтамын. Нені өзгертуге болады деп ойлайсыз? Гір көтеру осы спорт түріне көңіл қаншалықты аударылады? Бәлкім тағы да қосу керек шығар? Менің ойымша қосу керек, себебі адамдарға спортпен айналысамын деп айтқан кезде немен айналысасың деп сұрайды ғой. Сонда гір спорты деп айтсаң, ол қандай спорт дейді? Тасада қалып қойған спорт. Тасада қалып қойған деп енді өзіміз үшін популярны керемет қой, біз үшін мысалға сіздер үшін қатты түсінікті болмауы мүмкін. Сондықтан енді ойларым мысалға жарыстарды адамдарға көрсете ме, мысалға прямой эфирден көрсете ме, не болмаса бір жаттығу орындарын көбейте ма, сол сияқты көбейткенін қалаймын. Себебі неге десеңіздер, бұл бала келеді ғой, кішкентай кезінде 12-13 жасында келген баланы мен 100% гарантия беремін, 100% гір спорты адамдыққа тәрбиелейді. Өмірлік қандай бір қиындық болса да сынақтарға шыдамдылық ретінде адам тәрбиелейді. Сондықтан осындай бір керемет спортты тыс қалдырмай жаңағы адамдардың бәріне өте қатты танымал болғанын өз басым қалайтын едім. Бізден кейін өсіп келе жатқан жас кереуеттер бар, мысалға кішкентай балалар өсіп келе жатыр, солардың да қызығушылығын арттырып, осындай бір керемет спорт бар екенін түсіндіріп, тура жолға салатын спорт, бір сөзбен айтқанда. Сондықтан үкіметтен де бар жағынан бір таныту ретінде ма сондай қолдау болса вообще тіпті керемет болатын еді. Бірнеше байрақты бәсекеге қатыстыңыз, сол кезде әнұранымыз орындалғанда, туымыз көкке көтерілгенде қандай сезімде болдыңыз? Енді ол бір ерекше сезім, әсіресе жаңа мойныңа медаль таққан кезде. Барлығын ұмытасың, жаңағы тренировкада қолыңды жыртып, жаңа жаралап алғандарың, барлық қиындықтың бәрі ұмытылады. Бір медаль таққан кезде бәрін ұмытасың. Сондықтан жаңағы тренерімнің бір сөзі бар. Медаль алу оңай дейді, тренировканы істегенде тренировка қиын болады. Мысалға қиналып жатқандарға мотивациясы ғой енді. Медаль таққанда ұмытасың дейді бәрін. Сондықтан пахать ет деп өзімізге мотивациясын береді. Өзіңіздің өмірлік ұстанымыңыз қандай? Өмірлік ұстанымым жалпы бірақ рет берілетін өмірде ешкім тыңдамай, қалағаныңды қандай жолмен болса да жету керек деп ойлаймын. Ақмарал, уақыт тауып келгеніңізге рахмет. Өзіңіздің айтарыңыз болса, бәлкім. Шақырғандарыңызға алғыс айтам. Осылай жаңғы бұл шақырып, елеп, ескеріп жатқандарыңыздың өзі гір спортына деген қолдау деп білем. Сондықтан істеріңіз алға баса берсін, өздеріңізге де сәттілік тілеймін. Шақырғандарыңызға рахмет. Ақмарал, келгеніңізге рахмет. Бірінші кезекте осы біздің еліміздің абыройын, мерейін өсіріп жүргеніңізге рахмет айтамыз. Қашанда сізге сәттілік тілейміз, жеңіс тілейміз, мерейіңіз өссін болсын. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар, жеңісті күндерде жүздескенше.